Ешкімге пайдасыз өмір сүру, мезгілсіз өлу. Малыңды жоғалттың, біраз жоғалттың. Арыңды жоғалттың, көп жоғалттың. Еркіңді жоғалттың, бәрін жоғалттың. Жеке адам өзін тұтастың бір бөлігі ретінде сезінуге батылы барғанда ғана бақытты болмақ. Италияны әсіресе Римді көрген адам өмірден бақытсыз өттім дей алмас. Ескіден келе жатқан қате қазіргі ақиқатқа да қауіпті. Үйрету де керек, бірақ көтермелегенге жетпейді. Үйретіп ұялтқаннан кейін көтермелеу жаңбырдан соңғы шуақ секілді. Сенім танымның бастауы емес мұраты. Әдетте қайшы пікірлердің арасында ақиқат жатады деп есептеледі. Мүлдем олай емес, олардың арасында проблема жатады. Майдалардың арасында жүрсең, ұсақтайсың. Ал ірілердің арасында жүрсең, өзің де өсесің. Бір проблеманың шешімімен екінші проблема туындайды. Көп ойланған кісі әрқашан жақсы шешім таба бермейді. Өжеттікке үйрене алмайсың, одан жаңылады алмайсың. Өзіңе сенші, сол кезде өмірді қалай сүру керек екенін бірден ұғасың. Уақытты бағалаңыздар, күндер келмеске кетіп жатыр. Адам өмірінің ең биік шыңы жастық. Ойлау оңай, әрекет қиын, ал ойды әрекетке айналдыру ең қиын нәрсе. Әркім түсінгенін естиді. Адамдардың мінезі олардың нені күлкілі санайтындарынан бәрінен көрі жақсы көрінеді. Қызықшыл дырды өмір күні бұрын жеткен кәрілік. Адам өмірінің биік шыңы жастық. Қам қарекетсіз өмір сүру мезгілсіз қартаю. Өзі үшін әрекеттенген азап шегеді. Өзгелер үшін еңбек еткен адам олардың қуанышына да ортақтасады. Қайыршының кейпі күншілдің көңілін алаңдатпайды. Адамның шын мәнісіндегі нағыз артықшылығы ғылымда. Ақын аз жазып, көп сурет салуы қажет. Адам болу оңай іс емес, тек ерік жігері мықты адам ғана адамдықтың шыңына жете алады. Ақылы тар адам өз пікірін өзгеге таңуға бейім болады. Даналық дегеніміз шындық. Ең жақсы мектеп өмір мектебі. Бақыт барын салып еңбектенгенге бұйырады. Олардың өзі өзіңіз секілді қарапайым адам екенін ұмытпаңыз. Жас кезде қателесуден қорықпалық, қайта солардан сабақ алалық. Қартайғанша қателесумен өмір өткізуден сақтасын. Пайдасыз өмір сүру мезгілсіз өлгенмен тең. Адамның мінезі жайлы білгіңіз келсе, оның өзіне пайда келмейтін адамдармен қалай сөйлесетініне назар аударыңыз. Өзіңді өз қабілеттеріңнен жоғары бағалаудың қажеті жоқ. Және өзіңді кемсітудің де керегі жоқ. Білу ғана аз, сол білгеніңді істе қолдана білу керек. Ерегісіп тұрған екі адамның төрелігін айтсақ, былай болады. Сол екі адамның қайсысы ақылдырақ болса, даудың басталуының кінәсі соның мойнында. Адам жақсылыққа өз еркімен бет бұрсағана нәтиже шығара алады. Адамның бойындағы құрметтеуге тұратын ең ұлы қасиет ол отанына деген махаббат. Адам өз ойы арқылы өз мінезін қалыптастырады. Әркім өз түсінгенін естиді.